Қазақстан мен Конго қорған саласында байланс бекітпек. Елімізге ресми сапармен келген Конго республикасының президенті Денеса Сунгесо сауытты машиналар жасайтын отандық зауыт жұмысымен танысуға ықылас танытып отыр. Ал бүгін ол Ақордада президент Қасым Жомарт Тоқаевпен кездесіп, арадағы сауда экономикалық байланысты кеңейтуге уағдаласты. Қазақстандық инвесторларды Конгоның қазбалы байлығын игеруге шақырды. Сапар барысында жүргізген келіссөздер Орталық Азия мен Африка қарым-қатынасына қалай әсер етпек? Әріптесім Асылбек Тойбек тарқатады. Бұл Конго президентінің Қазақстанға алғашқы ресми сапары. Бұған дейін қос ел басшылары Дубайда өткен климаттық конференцияда кездескен. Сол кезде Қасым Жомарт Тоқаев елімізге шақырған. Өйткені мемлекеттер 25 жылдан бері орнаған байланыстың көкжиегін кеңейтуге бейіл. Қазақстан мен Конгоның қарым-қатынасына ширек ғасыр болса да, арадағы алыс-беріс айтарлықтай көп емес, оған елдердің айшылық алыстығы да себеп. Мәселен, өткен жылғы тауар айналымы 15 миллион долларға жетер-жетпес. Дегенмен логистика дамыған кезеңде жаңа нарықтарға жол ашуға ештеңе кедергі бола алмайды. Президенттердің де көздегені серіктестікке тың серпін беру. Қазақстан мен Конго ынтымақтастығының әлеуеті өте жоғары. Әсіресе сауда экономика, ауыл шаруашылығы, көлік логистика, тау-кен, өндіріс пен инвестиция, жаңа технологиялар мен ғарышты игеру бағыттары бойынша екі ел арасындағы ықпалдастықты жандандыру қажет. Конгоның мұхитқа шығар жолы болғандықтан Орталық Африкада транзиттік әлеуеті зор, ал Қазақстан батыс пен шығыс қақпасы. Жалпы екі елдің өндірісінде де көп ұқсастық бар. Бұл мемлекеттің экономикасының негізгі секторлары өндіруші өнеркәсіп. Мұнда да ірі мұнай кен орындары орналасқан. Ауыл шаруашылығы жақсы дамыған, игерілмей жатқан жерасты байлықтарына қазақстандық инвесторларды шақырып отыр. Конго экономикасы мұнай өнеркәсібіне негізделген. Қазақстанның осы салада тәжірибесі мол. Бұдан бөлек пайдалы қазбалардың өзгеде түрлерін игеруді ықпалдастық орната аламыз. Бұл орайда Конгоның энергетика секторы қазақстандық операторларға зор мүмкіндік ұсынады. Қазақстан кәсіпкерлері Конгоның тау-кен саласын зерттеуге дайын, оны президент атап өтті. Өздеріңізге мәлім, екі елдің де табиғи ресурстары мол. Темір, фосфат, боксит және басқа да сирек кездесетін минерал кеніштерін барлау және игеру үшін бірлесе жұмыс істеуге мүмкіндік бар. Қазақстан кәсіпкерлері Конгоның тау-кен саласын зерттеуге дайын екенін келіссөз барысында атап өттім. Сондай-ақ тараптар ауыл шаруашылығы, өндіріс, көлік, логистика және энергетика саласына қатысты келіссөз жүргізді. Жаңа технологиялар, инвестиция мәселесін талқылады. Саяси және экономикалық ынтымақтастықты дамытуға тың серпін беру үшін Қазақстан Конгоға елші тағайындайды. Келіссөздер барысында жасалған барлық уағдаластықтар құжаттармен бекітілді. Тау-кен және геология саласындағы өзара түсіністік және ынтымақтастық туралы меморандуммен алмасады. Асылбек Тойбек, Райымбек Бигожаев, Жібек Жолы.